Алматыда Біріккен Ұлттар Ұйымының алты тіліне аударылған қазіргі қазақ әдебиеті антологиясы көпшілікке таныстырылды. Шахандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасы аясында қолға алынған әр антология 10,000 дана таралыммен жарық көрген. Жалпы саны 120,000 жинақ әлемнің 23,000-нан аса кітапханасына, оқу орындары мен ғылыми орталықтарға жеткізілмек. Ал қазақ шығармаларын ағылшын, араб, орыс, француз, испан тіліне аудару ісі 2 жыл бұрын қолға алынған. Бұл енді өте бір қолдайтын нәрсе. Шетелдерге барып насихаттап қазақ әдебиетін Абайдан бастап бүгінгі жас ақындарға шейін антологиялар шығарып, поэзия, проза, мұны осының бір өте қуанышты нәрсе. Бұған енді сәл ғана бір нәрсе керек, кітапты шығарып қой аз. Интернет жүйесіне де көп енгізуіміз керек шығармаларды.